Бәріне сәлем оқушылар, бүгін сіздермен English Plus-тың 14-ші бетіндегі Meeting People тақырыбын талқылайтын боламыз. Каналға бірден тіркеліп, комментарийге рахмет деп жазып кет, себебі ағылшын тілінен сенің 5 шығуың қажет. Сонымен бастаймыз. Бірінші тапсырмада айтады. Look at the photo, what hobby do you think the boy is interested in and why? Мына суретке қарап, ұл бала қандай хоббимен айналысуға қызығады, яғни қандай хоббиге қызығады және неліктен деп ойлайсың дейді. Мен жауабым Jack is into surfing, яғни Jack ол серфингке қызығады, себебі мына жерде футболкасын қарасаңдар, серфинг тақтайшасы және толқындар бар, содан байқауымызға болады. Неліктен екендігін қазір біз мына тексттен білетін боламыз. Екінші тапсырмада жай ғана мына диалогты қайтала, өзің жауаптарын тексер деген екен. Үшінші тапсырмада listen and repeat the key phrases. What are the response to the key phrases in the dialogue? Did practice the dialogue? Яғни мына key phrases, кілтті сөздерді оқы, және де мына диалогты оқып, жауабын бер дейді. Бастадық. How are things дейді, қалай дейді. Текст бойынша, мына жоғарыдағы диалог бойынша, not bad, жаман емес. Екіде, this is Tina. Бұл Tina. Hello, Tina. Үште, good to meet you. Сені көргеніме қуаныштымын. Сені көргенім жақсы болды. And you. Мен де. Are you into surfing? Сен серфингке қызығасың ба? Yes, but I'm not very good. Бірақ мен жақсы емеспін. What part of the USA are you from? Ақштың қай бөлігіненсің сен дейді. I'm from Florida. Мен Флоридаданмын. See you later, then. Кейінірек жолыққанша. See you later, кейінірек көріскенше, жолыққанша депті. Енді төртінші тапсырмаға назар аударайық. Төртінші тапсырмада бізде language point, яғни this, that, this, those тақырыбын талқылап тұр екен. Translate the sentence in the table, яғни мына аудармадағы қорапшадағы сөздерді аудар. What's the difference between this, that, and this, those дейді. Мына сөйлемдерді аудар және айырмашылығы не this, that-тің, this, those-тің дейді. Бастадық. This is my friend. Мынау менің досым. Бұл жекеше singular, мынау менің досым. Және ол жақын болып тұр. Ал мынау these are my friends. Мыналар менің достарым. Көпше байқадыңдар ма? Мынау менің досым, мыналар менің достарым. Және олар маған жақын. Ал мынау that is a good photo. Анау жақсы фото. Ал аналар жақсы фотолар. Анау жақсы фото, аналар жақсы фотолар. Екеуінің айырмасын түсіндіңдер ме? This, яғни this пен that ол жекешеге, this пен those ол көпшеге. This мынау, this мыналар, that анау, those аналар. Арғарай. Енді бесінші тапсырмаға назар аударайық. Бесінші тапсырмада language point дейді, look at the picture and complete the dialogue with this, that, this, those, listen and check дейді. Яғни мына диалогты біз толықтыруымыз керек. Осы бізде this, that, those сөзбен бастадық. Бірде, that is cool t-shirt. Мына жақсы футболка. Yes, this is my Arsenal t-shirt. Бұл менің Арсенал t-shirtім, яғни команданың футболкасы. What is that? Анау не? This is my class photo. Бұл менің сынып фото. Here, those my CDs. Ана жерде менің дисктерім. No, these are Coldplay. Жоқ, мыналар Coldplay'лер. CDs, яғни Coldplay деген әншінің дисктері дейді. That's your CD on the table. Анау сенің CD-ін, анау сенің дискің үстелдің үстіндегі дейді. Енді алтыншы тапсырмада сендерге былай айтып жатыр. Балалар сабақ ұнап жатса, каналға тіркеліп, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңдар. Ағылшын тілінен бірге 5 шығайық. Алтыншы тапсырмада working groups of the year, look at the dialogues in exercise 2. Яғни балалар сендерге айтып жатыр. Мына екінші тапсырмадағы диалог бар еді ғой. Осы диалогтегі көппен жазылған сөздерді өзіңше өзгертіп, өзіңше диалог құр дейді. Мысалға, мен саған Мадараның орнына Арман де, немесе сыныптасының ба, әпкенің ба есімін жаз. Мына жерде тек қана есімдерді өзгертсең болады. Бастадық.
Мадара. Hi Jenny, how are things? Сәлем Jenny, қалайсың? Jenny. Not bad, жаман емес. How are you, Мадара? Сен қалайсың, Мадара? This is Хената. Бұл Хената. She's in my class this year. Ол менің сыныбымда осы жылы. Я, немесе мына жылдың орнына сендер month деп жазып жүрсеңдер болады. Немесе week деп жазып жүрсеңдер болады. She's from, енді мен ары қарай айтайын. This year деп. Hello, Хената. Good to meet you. Балалар, мына жерге she's from деп жазуды ұмытып кеттім. Мына жерге she's from the USA-дің орнына сендер she's from Қазақстан деп жазыңдар, иә? Қазақстан. And you, hey, that's cool dress. Мынау күшті көйлек екен. Are you into dancing? Сен биге қызығасың ба? Мадар айтады. Yes, but I am good at it. Я, мен одан жақсымын дейді. Батты жазбай қойсаңдар болады. Батты тастай салайын сразу. Yes, I am good at it. Мен одан жақсымын дейді. What part of the Kazakhstan are you from? Сен Қазақстанның қай бөлігіненсің? I am from Астана. Мен Астанаданмын. That's cool. See you later. Күшті, кейінірек жолыққанша. Yeah, see you later. Yeah, кейінірек жолыққанша дейді. Жалпы балалар, сабақ түсінікті болса каналға тіркеліп, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпа. Мына жерде сендер өзгертетін есімнің аттары ғана, және де мына жерге қала аттарын өзгертсең болады. Goodbye, have a nice day.